Черкестің сөйлейміз күн яқшы болсын, байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Бүгінгі бізім әдеттегі беруімізде ортақшылығы тілділер Қарашай Шеркеш Республикасының белгілі әлімлері, филология әлімлерінің докторы Насыпхан Хусиновна Суюнова, филология әлімлерінің кандидаты Мариям Амырбиевна Булгарова. Бізім бүгінгі темамыз ол Ноғайдың әлмісі, оның өрлену еллары ем әлігі әлі. Менің бірінші сұрауым, әлбетте бүгінгі күнде бізде алдыдан алып, міне, неше ел артта, көптілеген еллар артта тергеу институты түзілгенлері, онда белгілі әлімлер құлық өтеділер, көп әлімлер онда күш саладылар әлімді өрлендірмеге. Ем әлбетте Ноғай әлімлері, яде Ноғайдың сұрауларына өздерін ісілерін қаратқан әлімлер, олар көп құлықлар жүргізгендер. Бүгінгі күнде Ноғай әлмісін қайда деп белгілеме ұлақты? Қайды әлдеді ол? Ноғай әлмідің бүгінгісі әлбетте оның 20-30 ел арттағы әуелгісінен басқаланады. Яңғы заман, яңғы амаллар. Ноғайдың бұрынғы тарихы көп мілетлі түрк халқларының тарихының негізі болған екені енді ясыртын туыл. Сол затты көплеген әлімлердің әлімі құлықларында көреміз. Шаатламалар кебінде 20-шы өмірде шыққан үлімі құлықларында, 21-ші өмірде басланды, міне сол үлімі құлықларда көреміз. Біз аз санлы халқ болған себеплі соға көре үлімде де өз әрекетшілеріміздің саны аз. Емноғай тарихынен, маданиятынан себеп қағытқа түрлі еліппелерде, тілдерде түскен шаатламалар Ресейдің болсын, тыс қыраллардың болсын жүзлеген архивлерінде өз тергеушісін сақлап тұрадылар. Өкініш бұзат әлбетте. Өзіміздің күшіміз қайдан жетсін, соға көре амаллар да іздейміз, емде табамыз деп білемін сол амалларды. Олардың бірісі, амалардың бірісі, білесіңіз, 2014 елда ұйғынланған әлімі конференциямыз Ноғайлар 21-ші өмір, тарих, тіл, маданият, әуелгіден келе екке. Екі кереде бізім юртымызға қонақ болып келген абырайлы әлімлерді мүллет көрді. Олардың алып келген әлімі білімлерін, Ноғайдың тарих бетлерін төкпей шашпай бізде екіде икон жиынтық кітап етіп өндірікке салдық. Ол бекманелі зат. Басқа затын айтпай, тек сол әлімі дүнияда яңғы байланысылар туып, әне сол байланысылар бергігені бізге бек икон манелі зат ол. Ноғай тарихы әм маданияты ман енді үзбей қаршекпеге қараған белгілі әлімлердің санларда өз көн бүгінгі күнгі қосыла барады, ода бізге бек қуанышылы. Өзімізде қарап тұрмаймыз, икон үлімідің абырайлы ейінларында қатнаспаға амал ізлейміз. Неге десе бізді Ноғайлардың елшілері деп сол ейінларға бас қоспаға ой бөліспей деп шақырадылар. Сонда барма амал етеміз. Емне сол темады бардыра келіп, әлбетте міне соңғы замандарда, тек міне соңғы айларда алып қарағанда да Ноғай халқының тарихы болсын, аты, маданияты болсын, түрлі дәрежелі форумларда, конференциялар, дүниялық міне әлімлік аренада деп айтпау керек, өзінің атын игерілі айтылады. Ем әлбетте ол зат бізім әлімлер арқылы болады. Мария Амырбиевна, сіз еге Турция қыралына бара тұрасыз. Ем әлбетте Ноғай мүлетті тыс қыраларды алып қарағанда Турция қыралында көп санда яшайды. Тек не өнерді сонда, онда да икон сонда нелер болды, яңылықлар болды, конференциялар, форумлар болдылар. Соларда да сіз ортақшылық еттіңіз, соның ақынан біраз ашқыласаңыздар болды. Мен соңғы заманда енді міне яңы озды Орду университетінде, ол Орду шаһарында, Орду вилайетінде университет, үкімет университеті 26 мың студенті болған бір икон университет. Емі сол университетте үлімі яқтан ес беріліп, яс яуқаға ел сайында олар өсіп келе атырған әлімлер үшін
симпозиумлар озгарадылар. Сол симпозиумларын біріне мені шақырдылар. Олар шақырадылар балаларыман кеңеспеге, олардың істеріне білкімде бір ярдам бермеге, емде өзіңнің ететан ісіңді аңлатпаға деген мұратпан. Мен сүйіндім әрбетте, ясяуқадың ішінде, сонда оқитан аспирантлардың балаларының ішінде 5-6 іс нұғай темаларына бағысланған Иса Капаевтың яратушылығы, нұғай тілінде айтулар, сонда көп-көп сұрауларға бағысланған олар ілмесілер әзірлейділер, диссертацияларын әзірлейділер. Мен олардың барысыне де қолымнан келгенше ярдам еттім, язған затларын оқыдым, яңы шыққан кітапларды әкеттім, оларға көрсеттім, аңлаттым. Қайдай енді кітапларыма құлық етпе керекілерін де қолымнан келгенше аңлатып келдім. Көп ісілер болады, нұғайлармен байланысты түрлі конференциялар болады Қазақстанда, неге десең, онда да біздің тарихылық ерлеріміз орнасқанлар. Насыпхан Хусеновна, сіз тектіне неде болып қайттыңыз Қазақстан Республикасында, онда біз білеміз Ноғай Ордадың әуелгі басқа қаласы сарайшықтында сұраулары үкіметлік дережеде, үкіметлік өлшімде көтеріледі. Сарайшық қаласы Ноғай халқының бұрынғы естеліклерінің бірісі болады. Әуелгі үкіметіміздің Ноғай ордасының бас қаласы Сарайшық бүгінгі күнде біздің ұлы тарихымыздың шаты. Көп жылдардың бойында Қазақстанның әлімлері Сарайшықтың яйық суының шайылуы мантынышсыланып тұратан еділер. Оның тамамында музейлер толстырма боляқ, мүлетіміздің қолмен ясалған алимент материал байлығы жоқ болып кетпеге аз қалған еді. Міне тектіне өнерде Қазақстанның Атырау облысында Сарайшық ұлы шаһардың тарихы деген ілмілік практикалық конференцияның барысында Қазақстан Республикасының Мәдениет және спорт министерствосының Атырау облысының ақиматары тарих, мәдениет байлығын сақлау қолдану бойынша меморандумға қол басылған. Сарайшық елді мекенінің жанынан ағып жатырған жайық өзені жаған шаю мәселелері бар. Соны бекіту үшін 1,5 миллиард облыстық бюджеттен бөлініп, 1 километр 500 метр жерде жағасын бекіту істері жүріп жатыр, жалғасып жатыр. Хан ордалы Сарайшық, енесі осындай атпан қардаш қазақ халқы біздің Ноғай мүлетіміздің өктемі, байлығы, ұлы тарихымыздың шаты бұрынғы Сарайшық шаһарын үрметлейді. Біріншілердің санында Сарайшық ақында әлім Елгезер Ибн Батута язған. Сондай болып, оның ярасықлығын ен байлығын, сату алу үрленуін, саниятын көплеген әлімлер, Елгезерлер өз язуларында белгілегендер. Ендіден алып Қазақстан Республикада Сарайшықты шайып баратаған яйықтың яғаларын беркіту істер бардырлақлар. Сондай болып, мұнда ілмілік ізлеулер, археологиялық құлықлар, реставрациялық істер белсенділер. Хабарласуымызды бардыра келіп, Насыпхан Хусеновна сұрам келеді. Қайдай амалар етілгендерді бүгінгі күнде Қазақстанның правительствосымен сол Сарайшықты сақлауға біз азымыз қарап оздық. Сол проектте Сарайшықты қайтаруда, Сарайшықты сақлауда Ноғайдың аты айтылар ма екен? Қазақстан үкіметінің алған тоқтасыман келісте Қазақстан ерінде Астанада икон үлімі конференция озғарылды. Қазақстан үлімлерінің академиясының күшімен сонда икон конференция озғарылды. Сарайшық ұлы қаладың тарихы деп көргенімізше. Онда Даниал Қыдырниязов тарих үлімлерінің докторы біздің әліміміз ортақшылық етті. Ноғайға керек затты әлбетте ол өзінің ілімі сөзінде айтқан. Бізге десе икон қуаныш сондай тоқтас алынғанына Ноғайдың 200 жылға жуық заман астанасы ақ топырағы болып тұрған Сарайшықтың тарихы, мәдениеті суман шайылып алып кетпей, сол енді тарихте қалияғы бізге ол икон қуанышлы хабар созат болияғына. Елбетте біз сенеміз Ноғайдың орыны тиісілісінше сонда табылар деп емтек сеніп олтырмай Ноғай ел мәдениет автономиясының күшімен еште сонда бір тілек қатты Қазақстан әкімлеріне әзірлеріміз деген ойымыз бар, ойланмаға әлі де заман етеді.
сол көре музей болар ма Ноғайдың тарихының, яде Ноғайдың атақлы әдемлеріне естеліклер болар ма, яде не зат болар, кенгесіп сондай тілек хат язармыз деп ойланамын заман бар әлі де. Онан басқа болып, тағы да икон конференциядан қайттым май айының ызында, ол Астанада да озды, халқаралық Түрк Академия ұйғынлаған, ұлы дала деп аталған гуманитарлық ілмідің екінші халқаралық форумы. 20-дан артық құралдың елшілері, әлімлер онда келген еділер. Менмен бірге онда Мұрат Зәргешев, біздің белгілі ямағатшылық әрекетшіміз қатынасты. Ене сол ілмі конференцияда да икон Ноғайға, Ноғай ілмісіне, Ноғай халқына, тарихіне, маданиятына бек пайдалы болған сұраулар көтерілділер онда да. Ноғайдың эпосы, біріншілей менім сөзімдегі, дүниялық байлықтың бір икон кесегі, бүгінде бүгіншеде әлемде яшаған Ноғайлардың маданиятын байытатаған зат бізім эпос, бізім фольклор, сол затты айттым. Озған ел Москвада шығатан едіге кітабымызды әлімлерге көрсетіп сауғаладым. Ене сол зат. Сондай затлар көп, міне Мария Мамербеевада сөйледік. Біз барсаң, Ноғайдың атын айтсаң, Ноғайдың маданиятын, Ноғайдың бар затын, ене сол ілміде болсын, тарихте болсын, бар затын, ене сол барған ерлерімізде айтып, көргістіп, сол икон қалыпқа кіргізсек, біз өзіміздің қолымыздан келген затты еттік деп, өзіміз өзімізге біраз разы боламыз. Тек етлік құлықлар алды да әлі де көп. Тағы да бір әлбетте икон манесі болған икон дәрежелі конференция, ол Вильнюстағы үкіметлік университетте, міне сөйле біздің теле қараушыларымыз көрме болады, кадрларды, картелерді, қайды икон сосы Вильнюстың университеті, теле қараушыларымыз қарайдылар сөйле со картелерді. А сонда да Литвада яшайтаған татарлар, татарлардан ортақ ат болып келеді, Алтын Ордадан шашылған бары халықлардың да сон санда Ноғайларға бағысланған конференция осы. Соны біраз ашықлап толсын шайтсаңыз екен, сіз Янкеге семелует тайтқан езатларыңыз да көп болар. Міне бір рима болды, Мария Мамербеевна екеуміз қайттық Литвадан, Польшадан. Сонда міне сосындай икон конференция болды. Оның ұйғынлаушылары Вильнюс университеті, Польшадың Белосток қаласының Коперник атлы университеті, Турциядың посольствасы, Маданият фондлары Турциядың. Конференция не зат ақында десеңіз, не затқа бағысланған десеңіз, ұлы Литва билігінде, Великое княжество Литовское дейді, Емреч Паспалитая деген өкіметлерде түрк мұсылманлардың көшіп қонғанлығына 620 жыл толған екен. Ене соға бағысланған ілмі икон конференция болды. Литва татарларының саны аз, мыңнан біраз артықтай көремен, мыңнан артық біраз Литвада, Польшада да саны соға қарарда. Тек болса да өкімет икон күш салады, Белоруссияда да бар. Өкімет икон күш салады, ене сол аз санлы халқлардың әдетлері ойылмасын, тілері ойылған болса да енді тінлері де ойылмасын деп, оларға есетіп, олардың үйреклерін өстіргендей, ене сондай амалламаларды өзлерінің ерлерінде етпе шалысадылар. Сол амалламалардың бірісі сосы біреу конференция болды. Конференцияның қалыбында Вильнюстың ең ортасында озған икон маданият программасы болды. Сабантой байрамы болды. Европада яшаған ноғайлардың көплері келділер онда. Россиядың Литвадағы посольствасы, өзі бізім Құралдың посолы келген еді онда. Татарстан Республикадың епшіл әдемлері, ене сол икон байрамды ұйғынлаған еді, Бегару байрам болды. Бұ конференция Литвада 5 елда біргерем озады. Бұ ел 3-ші ел седі. Ноғай елшілері бірінші кере, міне біз Марима Амирбеевна екеуміз шақырылдық, бірінші кере шақырылған, бірінші кере қатынастық. Манесі Ноғай ілмісінде сосы тармақ, міне сосы тармақ Литваман Ноғайлардың тарих айқасылары, ол яңы тергеліп басламаға қараған.
Вильнюс университетінің профессоры Галина Мишкинені озған ел бізім Ноғай конференциядың қонағы болып, ене сол Литва татарларының арасында Ноғайлардың саны бек көп болғаны ақында айтып бізге келген заманда. Ене сол темаға яңғыдан тыныс алдырғандай болды. Сонан соң көп еллар артта соз атақында ілмеде язылған затлар да есімізге түсті, айтылған мәнелі ойлар да сонан соң тағы да шықты ілмедің елна тарихша атламалар да табылды соның арасында. Бір сөзбен айтып темады тергемеге керегі көрінді. Бетінде Ноғайдың литваман өз алдына айқаслар болған. Дипломатлық айқаслар. Тарихте әлмілік шатламаларда ол зат ашық белгіленген. Ноғай ордаман ұлы Литва билігі арасында 1503 жылда дипломатлық айқаслар тоқтастырылғанлар. 16-шы өмірдің 30-шы 40-шы жылларында бетінде ене сол байланыслар беркіген. Тек оннан да алдын Ноғай мырзалары, билері Литва ерінде патшалардың шақыруымен, өзлерінің әдемлерімен, даңқылы әскершілерімен келіп тұрғанлар. Оларға не қадыр десе, соғадыр ер беріліп тұрған, өлшен мейзат етпей. Біз болдық, не межіс деген ерде, нет межи деген аңламнан. Межа болмай, өлшен мейнетпей ер берілген оларға. Келген әдемлерге ерден басқа болып, биліклерін, мұрзалықларын сүрмеге амал берілген, тілдерін, дінлерін сақламаға амал берілген, әдемлерді құлыларын, ялшыларын тұтып билеп, өз құлықларын бардырмаға амал берілген. Соға көре, сонды амалларға көзлер қызып келген әдемлер көп болдылар. Тарихте белгілі Тамерланман, ұлы Тамерланман Тоқтамыс ханның арасы бұзылған заманда Литваға өзінің әдемлерін алып ол келген. Ол 14-ші өмірдің ұзында. Оннан соң айтқанымдай болып, Литва Польша еріне 15-ші, 17-ші өмірлерде де Ноғай билер мырзалар өзлерінің әдемлерімен келуде болғанлар, ол затақында әлімлер язғанлар, Довнар Запольский, Мухлинский, Трипавлов, Тенишев, Думин, олар язғанлар созатларын ақында. Ноғай әскершілеріне еткен жетіліклерімен әскершілер озаманда болман, сол көре Литва патшасы көвінші Ноғайдан әдемлерді шақырып, сол ерлерде қондыруда болған. Литва көшкен мұсылманлардың тудықларын, қан қардашыларын ізлейтан әлмітергеулер бар міне әлі. Бізбен бірге конференцияда қатынасты Станислав Думин, ол Думин, Волков, Сабитов, ене сол үш әлім бірге қосылып, ене сол тудықлардың қан қардашыларын ізлеп тауып, шежерелерін тауып, янландырып, ене сонда айтқан сөзлер бар. Ене сол не зат сөз, 600 артта Литва еріне көшкен татарлардың арасында Ноғай кесегі Ноғайлар болған. Ноғай ордадан көшкенлер. Не десен, ене солардың тергеулері сонды тамамларға оларды әкеледі. Едіге бидің тудықлары болған олар. Ноғайлардың сейтлері, ақсүйек Ноғайлар, басқа тұқымлар, міне бүгінде онда яшайтан тұқымлар. Бахтияровичлер, Полянскийлер, Булат Тупальскийлер, олар енесо Ноғай билерімен мұрзаларман еуқылығы енесетіп үлміде олар көрсеткенлер. Олында енеше оқонғырат мұрзалардан Сабалевскийлер, Найман мұрзалардан Кричинскийлер, сондай көп басқалар өзлерінің үлмі қылғында олар енесоны язадылар. Мария Мамырбиевна, әлбетте сізге қаратымды сұрауды, әлбетте бүгінгі күнде, егердейін біз Литвада яшайтын Ноғайлар ақында айтқан заманда, өкінішке олар тілді сақылаға еқылар. Со тілдің сұрау қайтып шешіледі, незат әтпе шалсадылар. Ама еңді қызықлысы тіл болман үшін олар дін сақылағанлар, дін кітапыларды да олар өзілер қолларман язылып, қайтып айтылады, арқадан арқаға көшіріп кегенлер. Литва татарлары олардың мүлетлігі, мүлетшілігі, өздерін кім болғанын білдірет аңзат бұғыңы күнде, ол діннері. Оларды 400 ел, 4 өмір
бұңы дейім міллет деп сақлаған тек дін. Олар тілерін мұтып, тілерін ойып қалғаннан соң тек дін оларды сақлаған. Ем бұңы күнде біз әлбетте барынды көре алмадық, ама көрмеге көп затлар бар, олардың міне Насыпхан Күсеновна айтқанға көреді, біз үш университеттің, үш құралдың қайдай байлықлары бар, татарлармен байланысылы, татарларым түрк мұсылманларымен байланысылы, қайдай естеліктер бар екенін біз естік, көрдік видеоларда да, міне мына видеода да бек ару білдіріледі, бекте ару айтылады. Қолларынан келгенінше, Құранды қолларында білкім бірнеше қалған болса да, соны қолларыман жазып, әрбір әйелде болсын Құран, әрбір әйелде кітап болсын деп күрескенлер. Ама Құран да болсын, қолыман көшірілген, кітаплар да болсын, амайылар да болсын, олар барысы де араб әріптерімен жазылған үшін Польша тілінде, Литва, литовлардың тілінде, әмді Беларус тілінде жазылған. Әмді олар қайтып ойланғанларды. Әмді біз әдетлерімізді ойыма боламыз. Сонан себеп кітаплардың ішінде олар қайтып байрамлар озғарылған. Бұрынғы халқымызда дегенше, несілден несілге оқырлар, көрірлер. Той қайтып озғарылады, яназы қайтып озғарылады, бала беске беру қайтып озғарылады. Аурулар қайтып емленеді. Әрбірінде дуасы, әрбірінде қайдан білейім керекті затлары, барысы де сол кітапларда. Бары болған байлықлары, дінмен байланысылы, халқ байрамларымен байланысылы, әдетлерімен байланысылы сол кітапларда. Олар сөйтіп сақланады, онда соғадыр зат таппа болады, онда кісі атларында беріледі тізбесі. Олар деп айтадылар, бұңы күнде біз ең бізге кие болған зат ол Құран, кітап ол бізге кие. Ол мешітлерде сақланады. Өкінішке бұңы күнде мешітлер аз сақланған. 400 мешіт болған, олар көшкен заманды 600 ел артта. А бұл күнде біз көрген 3 мешіт көрдік. 3 мешіт көрдік. Әлбетте қолларынан келгенше әдулейділер. Мешітлер бек таза, қараулы, төңірегінде сонадай бір ару тереклері, шешекейлері бек есбереділер. Юма намазға иыладылар. Кеңес еділер, дуаларын оқиыдылар, ішлері де таза, керекілі кітаплар да бар. Әм үргелерінде Құраннан аятылар. Мұсылманлықты атқар яқшын қайды білімлер керек сол бізі барысы де тізілген салынған. Ол мен яшауымда бірінші керек орып тұрыма. Католиклердің дуалары, христианларың дуалары, мұсылманларың дуалары шеретімен. Саулай жиылған халқ, әне соны тыңлап, әне со дуалар қабыл болсын деп, сүйерден мүлетлер шашылды, соға сейір еттік біз. Амаллама, бекару амаллама еді, демеу деген үшін айтамын. Сөйтіп бір демеулейділер, сөйтіп бір ярдан береділер. Есетеділер. Міне Россияда яшайтаған татарларман ару байланыс құрғанлар. Өкіметлердің арасында да байланысыларды беркітпей ярдам етеді. Әне со гуманитар байланысылары, үлмі байланысылары соғы көре. Әнді онда тек қазан татарлары ту, әнді Кавказдан келген ноғайлар да сол икон байланысылардың ортасында болақ біз деп біз сенеміз. Әм со күнбатар ноғайларының тарихы бізім ноғай тарихының әнді бір еңде манелі бетлерінің бірісі бор деп сенеміз. Барғанымыздың да мәнесі со, сомратымызға еттік деп білеміз. Мен анда неде докладында оқыдым, кімнің Едігедің сол ұлы Литва билігінің құрушысына бейіне Витапқа жазған. О деп жазған Едіге. Олар әм соғысқанлар, әмде яраскандар, түрлі айқаслар болын. Ол деп жазған Витапқа. Ярық бей. Қызметте әм соғыз даңқта күңір, көңілсіз қартылық бізге келді. Енді қалған күнлерімізді тұнышылыққа берейік. Төгілген қан ерге сіңнен,
ашулы сөзлер, эм қайғыртқан сөзлер елмен кеткен, қауғай ялын юроклерімізді қайғы күйдірді, айыллар ялынды сөндірді. Сөйткенде тынышлықтың ярасудың сулары келеектегі қавғалардың отын сөндірсін. Қадей ақылы сөздер айтқан. Қадей ақылы сөздер, емін есі айтып оздыңыз, үш дүннің елшілері шығып дуа өткенденде түрлі конфессиялар, түрлі мүлетлер тынышлықта, достықта, қасында қоңыз болып яшамаға. Бір боладылар. Бұляқлар. Сол ауасыларында бір болады. Мүлет, халқ бір болады. Сау болыңыз, сыйлы қонақлар, бұғын келіп, біздің сөзімізді көтеріп, демеулеп, сұрауларға жауап айтқаныңызға, ноғайда сөз бар, көп яшаннан сұра ма, көп көргеннен сұра деп. Бұл бізде қонақта филология ілімлерінің докторы Насыпхан Хусиновна Суюнова, ем филология ілімлерінің кандидаты Мариям Амарбиевна Булгарова. Мен болсам сізбен аманласамын, яқшылық маңалыңыз. Бәлі елдасылар, соныман бізім бұғынғы беруіміз соңына келді. Мен болсам сізген ертеңе дейін аманласамын. Тыңлаңыз бізді күн сайын 12 сағат 11 дақиқада. Яқшылықтан қалыңыз.